Сәлем, достар. Кино айтушы осында. Бүгін біз қорқынышты фильм түсіндіретін боламыз. Фильмнің аты «Қанішер диван». Уақытты жоғалтпай түсіндіруге кірсек. Бұл оқиға. Адамдарға комфорт сыйлаудың орнына, олардан комфорт алатын және адам өлтіретін диван жайында. Осыдан бірнеше ай бұрын бір есалаң жігіт өз қызын қалай болса да қайтару керек деп шешеді. Осы мақсатта ол арам күштерді пайдаланып өзінің жанын диван ішіне кіргізген болатын. Алайда барлығы ол ойлағандай болып шықпады. Енді оның қызының жаңа чек атты жігіті пайда болды. Мири душ қабылдап жатқан кезде белгісіз адам диванды олардың үйіне жеткізіп берді. Диван Мэридің душ қабылдап жатқан сәнін бақылап тұрған болатын. Мэри біреудің бақылап тұрғанын сезгендей болды. Күйзеліске түсіп, жақын аралықты тексере бастады. Алайда ешкімді таппады. Шаршағаннан елестеген болар деп іздеуді доғарды. Душтан кейін диванға отырайын деп шешті. Ойламаған жерден бұл диван қыздың денесін адамның қолдары секілді қыса бастады. Келесі күні Джек диванның үстіне таңғы асты көреді. Мэри дайындаған болар деп диванның үстінде тұрған печеньені ала бастады. Ендігісін алып жатқанда диван артқа қарай жылжып кетті. Джек қандай да бір галлюцинацияны сезгендей болды. Диван қызының жігіті бар екеніне көндіге алмай оны өлтірейін деп шешті. Мэри кете салысымен Джекке шабуыл жасай бастады. Диван жігіттің аяғына зақым келтірді, ал Джек болса өз көзіне сенер емес. Ол қандай да бір галлюцинация болар деп ойлады. Мэриге қоңырау шалып полициямен келуін өтінді. Полиция және Мэри тез арада үйге жетті. Джек қатты зақым алып күйзелісті жағдайда болды. Полиция үй ішін тінтей бастады, қанның микроволновкадан ағып жатқанын байқады. Джек барлығын түсіндіруге тырысты, алайда полиция оның сөзіне сенбеді. Қалай диван адамға шабуыл жасауы мүмкін деп ойлады. Олар осылай үйден шығып кетті, алайда алда оларды көптеген мәселелер күтіп тұрған болатын. Осы сәтте диван өзінің пружинасын шығарып терезені сындырды. Джек терезеге қарағанда көлеңкені байқағандай болды. Алайда бұл диван еді. Джек осы сәттен бастап қорқа бастады. Бұл жерден қашып кетуге тырысты. Өзінің пружинасын созып терезенің жабылуын алдын алды. Осы сәтте Мэри де өзінің жігітіне бірдеңе болып жатқанын сезгендей болды. Қыз үйге кіріп жақындағанда диванның ашық көзін көрді. Өз көзіне сенбей айқайлап жіберді. Тезірек өзінің құрбысы Лизаға хабарласуға тырысты. Лиза мен Мэри диванды тағы бір тексеруге келгенде диван әдеттегі жансыз диван секілді тұр. Алайда Мэри диванның бұл қулығына сене қойған жоқ. Ол құрбысының үйінде жатайын деген шешімге келді. Осының бәрін бақылап тұрған ұры Мэри кеткесін үйге кірейін деп шешті. Ұры үйде ешкімнің жоқ екенін көріп, өз сәттілігіне разы болды. Алайда ол алдында өзін не күтіп тұрғанын білмеді. Сөйтсе әлгі ұры үйге Мэридің іш киімін ұрлау үшін кірген екен. Осы сәтте Лиза Мэридің заттарын алу үшін үйге келгенде қорқытатын дүниені байқап қалды. Сөйтсе онда әлгі ұрының мәйіті жатыр екен. Диванның мәйітті жасырып жатқанын көргенде қорқыныштан сөйлей алмай қалды. Осыдан кейін Лиза Мэридің айтқанына сенді. Бұл жерде қалу қаншалықты қауіпті екенін бірден түсінді. Диван Лизаның артынан қуа бастады. Лиза есік арқылы қашып кетуге тырысты, алайда диван өзінің пружинасымен есікті жауып үлгерді. Әжетханаға қарай жүгіріп үйден терезе арқылы қашып үлгерді. Ал Мэри болса Лизаның жағдайын дұрыс па деп тексеріп көргісі келді. Бірінші қабатқа жеткенде умывальниктен қандай да бір дауысы естігендей болды. Құлағын умывальникке тақап көрді. Күтпеген жерден арғы жақтан біреу «Мен сені жақсы көремін» деп айтты. Осы сәтте үйге полиция оралған болатын. Мэри дереу полицияға құрбысына қауіп төніп тұрғанын хабарлады. Олар Лизаны іздей бастады. Мэри телефонына хабарласып көрейін деп шешті, алайда қоңыраудың дауысы қоқыс жәшігі жақтан шығып тұр. Барып қалса онда Лиза емес әлгі ұрының мәйіті жатыр. Полиция Мэриге үйге барыңыз деп бұйырды. Мэри үйге кіре берген кезде алдынан диван шығып сөйлей бастады. Бұдан қатты қорққан Мэри айқайлай бастады. Бұл жерге қашып бара жатып өзінің жігітінің денесін байқап қалды. Не болып жатқанын түсінер емес. Осындай істермен айналысатын адамға жүгінейін деп шешті. Маман оған бар жағдайды түсіндірді. Сөйтсе бұрынғы жігіт өз жүрегін шайтанға беріп, ал жаны диван ішіне кірген. Әлгі жігіт жаны ішінде болғандықтан, егер саған кімде-кім жақындаса, диван оны өлтіретінін хабарлады. Әлгі адам қалай жеңу керек екенін білетінін айтты, алайда экзорсизм өткізуге тырыса бастағанда жүрегі ұстап қайтыс болды.
Мэри үшін барлық есіктер жабық болды, алайда ол соңына дейін барайын деп шешті. Үйіне оралғасын камераларда полициямен бірге тексере бастады. Бенеде диванның қалай артынан жылжып жүргенін байқады. Ашуға мініп, диванға жақындап оған бензин құя бастады. Алайда сіріңкені жағайын десе жанар емес. Ашуға булығып айқайлай бастады. Кенеттен диван өз аяғына тұрды. Осы сәтте полиция үйге кіріп, келді де диванға қарай оқ ата бастады. Оқтың салдарынан жағдай бақылаудан шығып, қарғыс босап шықты. Мэри осының салдарынан шайтанның бақылауында болды. Осы сәтте Мэри полицейді еліктіріп оған ішуге у берді. У екенін білмеген полицей сол сәтте өліп кетті. Полиция өлген кезде жігіттің жаны полицияның ішіне кірді. Осы сәттен бастап екеуі де шайтанның бақылауында болды. Лиза осының бәрін сырттан өз көзіне сенбей бақылап отырды. Дәл осы сәтте фильм де аяқталады. Егер осындай видеоларды тағы да көргіңіз келсе, каналға лайк басып жазылуды ұмытпаңыз.